Шын жүректен құттықтаймын, Ербол, Ерке, бауы берік болсын кішкентайдың. Тағы да бір жақсы жаңалық: біздер, Жанек екеуміз, кіндік әке шешесі болдық. Бізге де жұғысты болсын, өте қатты қуаныштымыз. Балаларың көп болсын, Ербол, Ерке. Шын жүректен. Молодец, ты большая умница. Муа, мы любим тебя. Бұйырса, көрісеміз. Достар, қайырлы таң! Бүгінгі таңымыз керемет бірнеше жаңалықтармен басталып жатыр. Кеше ғана таңғы 6-да біздің Ерке қызымыз ұл босанды. Оған қоса біз, Олжас екеуміз, кіндік әке шеше атанып жатыр. Большая умница, молодец. Ербол тоже красавчик. Ерке кеше босанған айтып беріп жатыр. Молодец, екеуміз жылап алдық түнде. Енді өз өзіне келіп, осы жаңалықпен сіздермен бөлісіп жатырмыз. Бүгін туса! У! Бар өмірім бір өзіңсің, әлдиім менің. Қуанышқа толы болсын әр күнің сенің. Тәй тәй басқан қадамыңа сүйсіне. Достар, сіздердің құттықтауларыңызға көп көп рахмет. Көптеген адамдар директке жазып жатыр, бәріне жауап беру мүмкін емес, өте көп хат. Түріме мән бермеңіздер, өйткені 2 күн дұрыс ұйықтамадым. Көп рахмет. Несі, кожасы Ақеркең сияқты, түсі, шашы да түсі Ақеркең сияқты, бірақ түрі менікі сияқты. Саусақтарын көріңіздер, қандай менікі сияқты прям. Качок деп десе. Өзі качок, накачанный, здоровый. Сразу качок болып туылды десе. Дәл мен сияқты, бірақ та.